Алло. Аха, Да. сәл құрым құсайыз. Сәлеметсіз бе, Жанар? Жанар, мына, мен жақында естіп отырмын, мына Ержан Елшібаевқа тағы да бір іс қозғалды дейді. Мен ағасымен сөйлессем, СИЗО-да тұр дейді таза. Мен түсінгенім, сізді адвокат болып жалдады. Сіз енді түсіндірсеңіз мына көрермендерге, бұл не болып қалғаны. Жалпы мына Ержанның ісі бойынша қашан сотталынды, қанша қалды, қашан шығу керек еді? Және де мынау жаңадан бұл іс қайдан пайда болды? Ол істің жаңағы мағынасын. Саламатсыз ба тағы да. Иә, Елшібаев Ержан Исламович деген азаматқа қатысты қазіргі кезде сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізіліп, ісі аяқталып, Қызылорда қаласының номер 2-ші сотында қылмыстық ісі қаралды. Қаралғанда әлі ісі аяқталған жоқ, бірақ сот тергеуі жарыссөздер аяқталып, енді тек соңғы сөзі қалды. Осы 1-2 күнде соңғы сөзі болып, содан кейін енді іс бойынша түпкілікті процестік шешім шығаруға кетеді ғой сот деген. Енді бұрын соңды осы 17-ші қазан 2019 жылы Жаңаөзен қалалық нөмір 1-ші сотымен Ержан сотталған болатын. 108-ші бабының 3-ші бөлігімен 8 жыл мерзімге бостандығын айыруға сотталды. Содан 14 мына қылмыстық кодексінің 14-ші бабымен ана қылмыстық істің қауіпті қайталануы ескеріліп, түпкілікті бұған 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған болатын. Енді қазіргі кезде бұл тұлға сол Қызылорда қаласындағы орналасқан мына жаңағы жазаны өтейтін мекемеде өтеп жатты. Енді 1 жыл 8 айға тәмамдайтын уақыт қалған аяқталуына. Сотқа дейінгі тергеп тексеру органымен қылмыстық кодексінің 428-ші бабының 3-ші бөлігімен қайта іс қозғалып, жаңағы тергеу жүріп, енді қазір сотта іс болып жатыр ғой. 428-ші бабы дегеніміз бұл Ержан қоғамнан оқшаулауды қамтамасыз ететін мекеме әкімшілігінің заңды талаптарына өзіне қандай да бір қасақана зиян келтірумен ұштасқан топтасып бағынбауды ұйымдастырып деп деген жаңағы айып. Яғни 3-ші бабы. Бұны енді бұл бапта 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көрсетілген. Осылай қазіргі кезде енді сотқа дейінгі тергеп тексеруден мен жаңағы Түсіндім ма? Қанша айтайын. адамды мінекей қазір осылай кінәртіватыр, жазаламақшы осылай? Бүгінгі күні осы қылмыстық іс бойынша қазір тек қана 2 тұлға өтіп жатыр. Екеуі ғана, Жаңа Ержан. Елшібай Елжан, иә Ержан, сосын Есқараев Құттымұрат деген тұлға. Есқараев. Иә, Бұл жерде Есқараев Құттымұрат ұйымдастырушыды деген тұлға. Ержанды белгілеп қойған, мен түсінгеніме. Енді бұл жерде ұйымдастырушы деп енді 2 тұлғаның екеуін де көрсеткен. Жаңағы Ержан да Құттымұрат та осы 2022 жылдың наурыз айында жаңағы өздеріне дене жарақаттарын салған ғой, өз жүздеріне. Яғни енді Ержан да жаңа Құттымұрат та бұның неге өздеріне осындай әрекеттер жасады деп жаңа сұрап жатыр өздерінің жауаптарында. Жаңағы бұл как акция протест ретінде, яғни жаңағы іштегі жаңа біздің мына сотталғандардың жаза өтеушілердің құқықтары Бұзылыватыр деп, тапталады, иә, бұзылыватыр иә деп. бұзылыватыр деп соған жаңағы енді акция Ол сияқты жаңа өздеріне, өздері денелеріне жаңағы кескен ғой, сол зақым жаңағы келтірген. зақым Иә келтірген үшін иә осыларды 5 жылдан 10 жылға дейін соттамақшы ғой, иә? енді қазіргі кезде иә енді бұл жерде жаңағы сол мекеменің заңды талаптарының жаңағыдай орындамаған деген айып қой. Сол мінекей Жанара, қазір прокурор қазір қанша сұрап тұр? Енді қазіргі кезде прокурор Ержанға мына бұрынғы өтеп жатырған жазасы өтелген жоқ қой. Сол жазасын қоса оған өте аса қауіпті жаңа рецидивтің қайталануы деп тануды сұрап, 10 жыл бас бостандығынан айыру жазасын сұрап отыр. 10 жыл бас Тағы да бостандығынан мінекей айыптық. мен анықтағым келеді, мына кімдер, көрермендер түсінсін. Мысалы мынау кім,
Ержан Елшібаев, Есқараев, олар мынау колонияның басшылары, оларға қысым көрсетіп, режимді өте қатты ұстағаннан кейін, қиналғаннан кейін, ал біз білеміз қазір, мысалы, мен ГУЛАГ унет деген, сіз білесіз ба, Владимир Осечкин, Ресейде, бір правозащитный құқық қорғаушы ұйым бар, ол таза көрсетіп жатыр, анау лагерьдің басшылары қысым көрсетеді, бір пресс-хаты жасайды, ұрады, қорлайды, зорлайды. Сол содан құтылу үшін мәжбүр болады жаңағы жазасын өтеп жатқан адамдар өз-өзіне несін кесіп, тамырын кесіп, ішін кесіп, анау неден құтылу үшін. Ал енді осы әрекетті жаңағы өзінің денесіне мәжбүр болып кесіп, жаңағы зиян келтірген үшін бұларға айып тағып, сіздер заң бұздыңдар деп соған жаңағы соттап жатыр ғой. Басқа былай полицияға жабылған, ұрған ештеңе жоқ қой. Енді бұл жерде Елшібаев Ержанның берген жауаптары, енді өзім де сөйлесіп отырмын, сөйлескенде жаңағы берген жауабында бұл тәртіпті талап етеді. Яғни біздің жаңағы деп өзі мына Ержанның сөзі, мына сотталғандардың, жаза өтеушілердің құқықтары бұзылмау керек. Жаңағыдай элементарны жаңағы пастель, жататын орындағы жабдықтардың таза болуы, дәрігерлік көмекті уақытында дұрыстап алуы, жаңағы сондай талаптар, жаңағы мен сондай талаптар қойдым дейді. Ал енді айыптаушы яғни бірнеше рет бұзақылық жасады, жаңағы бағынбайды, талаптарды, іштегі қағиданы дұрыс сақтамайды, жаңағы деп жаңағы сондай сырттан өзгеше заттар кіргізгілер келеді деген тыйым салынған заттарды кіргізгілер келеді деген жаңағы айыптайды. Енді Ержанның айту бойынша біздер жаңа бұл енді жай жаңағы ашық кіріп шығатын мекеме емес, ол жаңағы қатаңдатылған режимде өтеп жатыр Ержан өзінің жаңағы жазасын. Онда басқа жаңағы өздерінің мына қызметкерлерінен басқа тұлғалардың оған кіретін доступтары жоқ. Иә, ол бәрі жауапкершілік адына әкімшілікте ғой. Олардың қандай кінәсі бар, кінәсі біресе біреу кіргізіп жатса? Енді Ержан айтады бізге кешегі мына сот алдында берген жауабында жаңа телефон, ұялы телефон сияқты заттарды бізге кім алып келеді сырттан? Сырттан бөтен адам кірмейді. Бізге жаңағыдай қызметкерлердің өздері алып келеді деген жаңағы сондай сотта өзінің жауабын берген болатын. Тергеу кезінде де сот тергеуінде де түсінікті. Жанара, мен мінекей нақты енді соңғы рет сұрайын, мынау Ержан Елшібаев және мынау Есқораев полицияға қол көтерген жоқ, ештеңе сындырған жоқ, жай өздерінің дені саулығына зақым келтірген үшін сотталынып жатыр ғой, жауапкершілікке тартылып жатыр, сол ғой иә? иә, енді ол әрине ешбір қызметкерге қандай да болса қол жұмсап ондай әрекет жасамаған. Ана мына қылмыстық іс құжаттарының ішінде кеше мен өткенде енді танысып отырсақ, сот тергеуінде де зерттелді, жаңағы арнайы шара жүргізген, жасырын түрде арнайы шара жүргізген. Енді іс бойынша куә болып өтіп жатырған жаңағы сол мекеменің қызметкерлері, ешбір басқа бөтен тұлға жоқ, жаңағы независимый дейміз ғой, мүдделі емес тұлға жоқ. Бір де жәбірленуші жоқ, мынау Елшібаевтың жаңағы Асқараевтан қиналған бір де стулын сындырған жоқ, бір де ештеңесін қиратқан жоқ, тек мынау заңды талаптарын қойған үшін бұларды қысым көрсетті. Сосын мен жанар, сіз көрдіңіз ба, мынау желіде былтыр шыққан фейсбукта Ержан Елшібаевтың үндеу жасаған, аузын тіккен, мінекей мені қорлап жатыр, мынау бастық ауысты деді жаңағы по режимыма, қазір мені қинайды деп айтты, деп мен өз өзіме қол жұмсауға мәжбүр боламын деп сондай көмек сұраған, сондай сіз көрдіңіз ба сондай желіде видеоны? иә, енді мен ондай бірнеше сонда болған желідегі бейнелерді көрдім. Ол жөнінде не деді, ол сізге жеке айтты, не айтты осы жөнінде? Енді Ержанның айтуы бұл жердегі жаңағы сол бір талап, біздер барлығымыз жазамызды енді сотпен тағайындалды жазаны өтеуге барлығымыз өтеп шығып үйімізге аман есен қайтқымыз келеді, бірақ біздерді бостандықтан айырса да, бірақ біздің адами құқықтарымыздан ешкім айырған жоқ. Дұрыс айтасыз. Сондықтан осы жаза өте орнында да бізде барлығымызды өз құқықтарымызды, біздер ештеңе талап етпейміз, бізде жаңағы құқықтарымыз тек сақталса болды деп жаңағы мен ол бойынша да өзінен сұрағанмын кездескенде, жаңағы барып сол кезде маған ол азамат солай деп айтқан болатын. түсінікті жанар
Енді соңғы сұрақ айтайын айтайын деп едім, мынау сот кадр болайын деп жатыр, офлайн ба әлде онлайн ба? Адамдар сот қалай қатысады? Сот негізі офлайн болу жер. Мен енді өзім Атырау қаласында тұрамын ғой. Жаңағы бір-екі рет онлайн қатыстым, бірақ басқа соттарына офлайн барып қатысып келдім. Енді мына соңғы сөзі болады, сол бүгін ертең тағы болу керек. Енді ол онлайн қатысатын шығармын, алайда сотталушылар барлығы жаңағы офлайн қатысып жатыр. Мысалы ол сот болса, сот болса ол жерден не жүргізуге бола ма, онлайн қосылып бір нәрсе жасатуға бола ма, трансляция адамдарға? Негізі осы жаңағы бақылаушылар, наблюдательдер дейміз ғой, солар істерге қатысып отыр, онлайн қатысып отыр ол кісілер. Енді бәлкім солар онлайн жүргізіп жатырған шығар. Мен енді бірақ оны насихаттан көрген жоқпын. Ал сіз түсіндіре аласыз ба, мен қалай қосыла аламын? Сіз онда ол бойынша өтініш бересіз хатшыға. Сіз координат бере аласыз ба? Хатшыға хабарласаңыз. Сіз координат бере салсаңыз, онда телефонмен сообщениемен жіберіп хатшының. Сосын былай, адамдар қатысып жүр ма, сотқа бар ма, келіп жүр ма адамдар? Мына жанұя мүшелері келіп жүр ма? Соны айтып берсеңіз, кім сотқа келіп жүр? Әлде өзі жалғыз, сосын ол сотқа келіп жатыр ма, ол СИЗО-да отыр ма? Әлде сотқа келіп жатыр ма оны? Сотқа әрине конвой менен сотқа алып келеді, сотқа қатысып жүр, бірақ енді басқа ағайындары жаңағы Маңғыстау облысында тұрады, Ержанның жақын жерде емес. Екінші сотталушының оның да ағайындары жақын жерде емес ау деймін. Сондықтан сотқа жаңағыда тек қана сотқа қатысушылар және бақылаушылар бар, солар қатысып жүр. Сосын тағы да осы бір журналист келіп жүр сотта, ол жаңағы офлайн түрде қатысып жүр. Қоғамның назарына түспеген, білмейді. Мен өзім былай амандық біле деп үйіне звондадым да біліп қалдым жаңағы ағасынан, жаңағы анасынан. Иә, қоғам сонда беймәлім. Радио Азаттықтың жаңа тілшісі қатысып жүр ғой, барлық сотқа қатысып жүр. Мен көрген жоқпын, Азаттықта былай материал мынау неде Елшібаевтың соты болып өтіп жатыр деген. Мен көрген жоқпын, мен Азаттықты қарап тұрамын негізінде. Тенгриньюс, Азаттық қарап тұрамын, бірақ ешқай жерде көрген жоқпын мынау Елшібаевтың ісін. Мен үшін бұл не болды, бір жаман жаңалық. Енді әрине Елшібаев Ержан Исламовичтің осыған дейінгі де мен жаңа ісінің қара көменді құқықтық көмек көрсеткен болатынмын ғой. Енді осыда да сол ағайындары жаңағы өзі өтініш жасап ұсынған екен, оған осы адвокатты шақырсаңыздар мүмкіншілік болса деп. Әрине енді мына тағы бір айтып кететін жерім, осы сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде де жаңағы процестік бұзушылықтар орын алған. Енді оның барлығы сотта айтылды, жаңа бірнеше іс бойынша дәлелдемелерді жарамсыз деп тану жөнінде өтініштер берілді. Енді оны сот ашық қалдырды, жаңа кеңесі бөлмесіне кеткенде түпкілікті осы іс бойынша шешім шығарған кезде оның барлығына қарап баға беремін деп. Жаңағы қорғау сотқа дейінгі менің алдымда қатысқан қорғаушыға бойынша да жаңағы жаңағы процесті қорғау жүргізген кезде де жаңағы мен енді қорғаушы ретінде қатысып тұрсам да, бірақ тергеуші маған айтпай шақыртпай, мына тергеу амалдарына шақырмай, тергеу аяқталған кезде де шақырмай жаңағы өзі бас тартқан қорғаушысын шақыртып жаңа солай істі сотқа жіберген. Негізі бұндай өте процессуалдық жаңағы заң бұзушылық көп болған ғой шамасы. Процесстік заң бұзушылықтар бұл жерде орын алған. Енді әрине Ержанның басқа қорғаушыдан бас тартатыны жөнінде арызды ол менің көзімше жазған болатын жаңағы сол абақтының ішінде отырғанда, бірақ ол арызда іске тіркелмеген. Жанара, сіздің мінекейінде тәжірибелі адвокат рет көзқарасы бойынша бұл жерде саясат жоқ па? Бұл жерде сіз қалай ойлайсыз бұл жерде? Сосын перспектива қандай, соттың перспектива сіздің мына интуицияға қалай айтуға болса? Енді бұл жерде саясат бар ма жоқ па, мен оны айта алмаймын. Себебі мен енді қорғаушымын, мен құқықтық көмек көрсететін қорғаушымын ғой. Сондықтан бұл жерде кім Ержан Елшібаевтың әрекетін жаңағы әрине енді ол өз өзіне қол жұмсап жаңағы әрекеттер жасап отыр, бірақ енді заңмен де ондай әрекеттер жасауға болмайды ғой. Бірақ бұл жердегі Ержанның оның жасап отырған әрекеті ол қасақана қандай да болса бір заң бұзушылық жасайын деп жасаған әрекет деп ойламаймын. Енді өзімнің пікірім бұл жаңағы амалсыздан, мінекей оны солай мәжбүрлетті.
өзі де ойлайды солай, мен амалсыздан бұны жасадым деп жаңағыдай, мен басқаша өзіме назар аудартылмаймын, басқа осындағы заң бұзушылыққа деп жаңағы солай, ол сотта да солай жауап берді, сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде де солай жауап берген болатын. Мен бұл жердегі жаңағы неге егерде тергеу жүріп жаңағыдай қылмыстық процестік талаптарына сай адамды кінәлау үшін мінсіз дәлелдеме болу керек. Менің өзімнің қорғаушы ретінде пікірім, мінсіз дәлелдеме болу керек. Және сейілмеген күдік, ол сотталушының, айыпталушының соның пайдасына шешілу керек. Дұрыс айтасыз, иә. Мен қағида сондай ғой. Всякое сомнение должно толковаться в пользу подозреваемого. Әрине, әрине, бұл презумпция неге нонсенс? Ешкім өзінің кінәсіздігін дәлелдеуге міндетті емес. Ал енді жаңағы жасырын тергеу, жасырын әрекеттер арнайы шаралар болды деп айтып отырмын ба? Иә, бұлар өздері провокация жасайды. Сосын жаңағыдай жасырын тергеу жасайды. Подсадная утканы жібереді. Дұрыс, олдырды бір арсенал бар жаңағы. Үлкен. Кеше енді ол әрине, мен енді қазір алдын ала онда провокация жасалған деп енді қорғаушы ретінде мен олай айта алмаймын, бірақ кешегі сот тергеуінде де жаңағы Ержан жауап берген кезде, мына қараңызшы, мына жерде тыңдаңызшы деп судьяның назарын аударып отырды бірінші жерге. Міне, мына жерде біздің жаңағы түрмені көтереміз, біз түрмені аламыз деген сияқты сөздерге итермелеу бар деп жаңағы провокация, провокационный сұрақтар қойып отыр мына жерде маған, мені жазып отырған адам. Ал енді оны жазып отырған адам сол мекеменің подсадная утка дейді. Подсадная утка дейді. Да, бұл жерде. Жоқ, подсадная утка болғанда бұл жерде қызметкердің өзі жазып отыр. А, қызметкердің өзі таза. Мен ана сокамерниктермен нетіп жатырмын десем, ол тіпті сыртта не шектен шыққан ғой ондай. Бұл жерде деген енді жаңағы мына тағы да бір заңдардың ішінде заңдарымыз бар ғой. Егер де осындай тіпті арнайы шаралар жүрген кезде, жасырын тергеу әрекеттер жүрген кезде жаңағы адамдарды жаңағы құқық бұзушылыққа итермелеуге, я болмаса арандатуға болмайды деген ол қылмыстық процестік кодексінде жазылған. Дұрыс, ондай заң бар, дұрыс айтасыз. Жедел іздестіру, жедел іздестіру жүргізу жөнінде заңдылық бар, соның ішінде де нақты көрсетіледі. Бұл жерде Жанара, кешірім сұрап сіздің сөзіңізді деп ойлаймын, мына соттың несін тергеу ғой, следствие соттың тергеуінде дәлелденіп тұр, мынау администрацияның жаңа колонияның қызметкерлері өздері заңды бұзып фальсификация заңды жаңағы жаңа қылмыстың жаңағы несін доказательстволарын жасап тұрған фальсификация, олар өздері жазалану керек, мінекей масқара жағдай. Бірақ өкінішке орай бізде оны қарайтын сот бар ма? Енді бұл жерде әрине қазіргі кезде мен енді оны жаңағыда алдын ала я болмаса сондай әрекеттерді менің өзімнің как қорғаушы ретінде көріп отырғаным жаңағы құқықтық көмекке көрсету кезіндегі өзінің жаңағы көріп отырғаным мен жаңағы сондай процестік нарушениелер бар деп санаймын өзім. Жаңағы иә, сондықтан мен оның барлығы айтылды, жаңа атап өттім ғой бағана, жарамсыз дәлелдеме деп тану жөнінде өтініштер берілді. Енді сот бірақ енді оны жаңағыдай қанағаттандырудан бас тартпаймын деп ондай кесімді шешім шығарған жоқ, бірақ ашық қалдырып оның барлығын сот кеңесі бөлмесінде кеткенде жаңағы сіздің айтқаныңызды іс материалдарын барлығын зерттеп сосын соттың өзі құқықтық баға береді деп айтқан болатын. Енді әрине бұл жерде мен алдын ала оны болжай алмаймын, соттың үкімі қандай болады деп, тек қана бұл жерде шешетін бір сот. Сондықтан үміттенеміз дұрыс шешім болады деп. Түсінікті. Мен енді сол шын жүректен де өзімде тілеймін жаңағы осы дұрыс әділ шешім болғанын қалаймын да. Түсінікті. Жанар, үлкен рахмет сізге, тағы да өтінішім қайталаймын, маған секретарь соттың сообщениемен жіберсеңіз. Бірінші, екінші сұрақ, мына сот болғаннан кейін үкімін, приговорды сізге береді, соның копиясын жіберсеңіз ватсаппен, мынау қазақ қоғамына көрсететін жеткетіндей, мінекей Ержан Елшібаев жас бала болса да қазақ қоғамының алдында үлкен жаңағы несі бар, жетістіктері, мінекей құқық қорғаушы ретінде анау Жаңаөзенде бүкіл жаңағы батыстың жұмыскерлерінің мүдделерін қорғап осылай шығып мына биліктің көзіне ілікті де оны заңсыз қамады. Ал ана жақта барып түрменің ішінде қанша қиналып жатса да соның ішінде түрмеде отырған мінекей жазаларын алып жатқан адамдардың мүдделерін қорғаймын деп тағы да мінекей құрбан болып жатыр осы жерде. Сондықтан біз деген қоғам үнсіз отыруға ешқандай хақымыз жоқ. Ержан үшін сөз сөйлеу керек, қоғам болысу керек, арашасу керек деп ойлаймын. Осындай өтініш сізге, үлкен рахмет.
Жақсы, сау болыңыз, сау хабардамыз. болыңыз. Так.